Елімізде исламтану бағыты бойынша ұстаздар мен имамдарды дайындайтын 9 медресе колледж бар. Солардың бірі Астана медресесі. Ең алғашқы діни оқу орны 2007 жылдан бері 400-ге жуық орта буынды дін мамандарын дайындапты. Колледж мәртебесін алған медресенің оқу бағдарламасы мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарттарына сәйкестендірілген. Соңғы өзгерістерде кредиттік модульдік жүйесіне көшті. Bizim olsun medresemizde sol bağdırlamalar neyizinde bugün o şerde şakirtler kabulda, studentlerde sol kreditik modellik boyunca okutup jatırmız. Alışında tek uldar bu bölümü jümüş asayt net. Osu 19-cı jılı kızlar neyse aşıldı, kızlar bölümü. Medreseler kolej statüsünü alğandan beri onlarga 11-cı klasından keyin emes, tel yeterek bastağı. 9-cı klasına ait satmen kelip de okuğun jalgastıra aladı. Бірақ Астана медресесінде біз 9-шы кластан кейін қабылдап жатқан жоқпыз. Бірінші курс студенті Нұрмахамбетті Алланың кәлемін көркем түрде жүректерге жеткізсем деген арманы осы медресе колледжге жетелеп әкелді. Қазір ол білікті һәм тәжірибелі ұстаздардан білім алуда, бірнеше тілді қатар меңгеруде. Көп үшін қуанышты хабар. Биылдан бастап жергілікті әкімдік осында білім алып жатқандарға шәкіртақы тағайындады. Бұл студенттерге де, ата-аналарға да үлкен көмек. Медреседегі ең басты өзім түсудегі мақсатым ең бірінші Құран, одан кейін араб тілін жақсы меңгергім келді. Аллаға шүкір, қазір медреседе бірінші курстарға басым бөлігі осы Құран және де екіншісі араб тіліне басты мән береді, яғни оқытуда. Бізде ұстаздар жер санының түкпір жерінен, әр жерлерінен оқып келген ұстаздар бар. Мысалы, Мысырдан, Түркиядан, және өзіміздің мысалы Алматы қаласында Нұрбарак университетін тәмамдаған ұстаздарымыз бар. Медресе колледждің заманауи үлгіде жабдықталған оқу аудиториялары, компьютер сыныбы, кітапханасы бар. Бастысы, іргедегі мешіт жастардың тәжірибе жинақтауына мол мүмкіндік беріп отыр. Біздің шәкірттеріміз тек қана діни білімнен бөлек мына зайырлы қоғаммен де белсене атсалысып, араласады. Біздің әдеби кітаптарымызды, төл тарихымызды олар мейлінше оқып танысады. Және де қоғамдағы қазіргі болып жатқан жағдайлармен де олар хабардар. Бұл жер біздің екінші кітапханамыз. Бұл жерде араб тілі мәтініндегі кітаптар жинақталған. Жалпы ислам әлемінің құнды кітаптары жинақталған деп айтсақ болады. Медресе түлектері діни басқармаға қарасты мешіттерде имам, ұстаз, азаншы қызметін атқарады. Сонымен қатар діни оңалту жұмыстарына да тартылады. Ал білімін тереңдетем дегендері Нұр Мүбәрәк университетіне түседі. Мүфтияттың арнайы жолдамасымен Түркияның Хасеки академиясы мен Мысыр еліндегі Әл-Асхар университетінде де оқуға рұқсат етілген. Тілге тиек ететін жайт, исламтану бағыты бойынша білім алам деген жастардың қатары жыл санап өсуде. Сондықтан медресе колледж келер жылдан оқуға қабылданатын шәкірттерінің санын 100-ге жеткізбек.